Марафонымыздың нөмір 95-ші кітабы Қабдеш Жұмаділовтің «Соңғы көш» роман дилогиясының бірінші томы түскен. Оқып шықтық. 484 беттен тұратын кітап, тамаша туынды. Енді Қабдеш Жұмаділовтің алдыңғы түсірілімдерімізде өмірбаянымен таныстырғанбыз. Тек айтатынымыз, бұл кітапты ол кісі 1970 және 1972 жылдар аралығында жазған екен. Яғни ол кісінің 34-36 жастарында. Енді кітапқа келетін болсақ, кітап 4 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі «Қарсаңда» деген бөлімінде ең алғашқысы кітаптың басы, жаңағы кітаптағы қанағат би, яғни шын өмірде Қабдеш Жұмаділовтің әкесі. Жұмаділ жаңағы қатты науқасынан сауығып, ауылдан шеткері шығып, жаңағы самал жерге төсін беріп, сондай бір ойға шығып тұрған кезден басталады. Және содан жаңа оқиғалар өрбіп, бір ауылдың ішіндегі екі рудың бөлінуі, жаңағы ұзақ ақсақалдың кесірінен жаңағы дау тууы сияқты көптеген жайттар орын алады да, бұл бөлімнің соңы жаңағы коммунистердің 1945 жылдары 50 жылдар аралығында Шығыс Түркістан мемлекеті өзара тәуелсіз болып жаңағыдай тіршілік етіп тұрды да, 50 жылдары коммунистік партия өзінді билікті қолына алып, осы шәуешекке кіріп кете жатқан кезі. Сол кездегі соның қарсаң деген жаңа соның мағынасындай қарсаңдағы болған оқиғалар, Нартай батырдың қарсы шығуы, жаңағы Жайсаңбай байдың жаңағы орнынан түсу сияқты көптеген оқиғаларды қамтиды. Және ең соңында осы ауылдың даугерлері қаладан өзара татуласып, мынау қалың Қытайдың әскерін көріп, ауылдарына қайту барысымен аяқталады. Екінші бөлімінде оның жаңа қат-қабатта деп аталады бөлімнің аты. Бұл жаңағы ауылға Нұрбек ұстаздың, яғни гимназияда оқып жүрген Естай дегеніміз, бұл Қабдеш Жұмаділовтің негізгі өзі. Сол қасындағы Жолбарыс деген досы, және осы Нұрбек ұстазы, мектеп мүдірі, гимназия мектеп мүдірі үшеуі ауылға қайтып бара жатқан кездегі оқиғадан басталады. Негізі осы Нұрбектің өзі 18 жыл бұрын, сол кездегі жасы 36-да, Естайдың жасы 18-де, және 18 жыл бұрын сол 18 жасында Нұрбек Қазақстан жерінен осы Қытай жеріне ашаршылық кезінде ауғаны туралы баяндайды. Кітапта баяндалады. Жанғабыл деген әкесімен, отбасыменен осы жаққа ауып келу тарихы бастан аяқ көрсетіледі. Сол кездегі осы ашаршылықтың жағдайы, шекараны асу секілді көптеген оқиғаларды қамтиды бұл бөлімде. Және бұл бөлімнің соңғы жағында қызықты күлкілі оқиғамен аяқталады. Яғни сол осы кітаптағы ең күлкілі персонаж кейіпкер болып табылатын ұзақ ақсақал өзін ауылда кезінде ақтармен бірге келіп қалып қойған, темекі деп қазақтар ат қойған Тимофей деген, Гаврилович деген кезіндегі ақ патшаның офицері кербез, сонда қалып өзінің жаңағы бала-шағасын өрбітіп егіндікпен айналысып жүрген кезінде осы ұзақ көріп қалып, жаңағы жын-шайтандарға кезіктім деп ауылына қашып келіп, бүкіл ауылды дүрліктіріп жатқан кезде темекінің келіп ұзақ ақсақалдың, ұзақ шалдың өтірігін шығарып, елге ду күлкі, қыран-топан күлкі болған кезбен аяқталады. Үшінші бөлімі Саржайлау. Атында тұрғандай, жаңағы Қанағат бидің ауылы жайлауға шығады. Таңертең ұйқыны жақсы көретін жас Естай басыңнан шаңырақ түседі, тұр деп ояту кезінде осы бөлім басталады. Және осы бөлімде Естайдың соғыста қайтыс болған туған ағасының әйелі, жесірі, яғни өзінің жеңгесі Зипа мен ауылға бір еріп барған Жолбарыс досының арасындағы махаббаттың өрбуі. Және осы бөлімнің аяғында сол Зипа мен Жолбарыс ауылдан жаңағыдай Зипаны алып қашу, жаңағы әуресінде жүрген Жолбарыстың оқиғасымен аяқталады. Кейін бұлар үйленеді. Үйленгенде де ол кездегідей қилы заман, алып қашып өздері бір жерге отау тігеді. Кейін Жолбарыс осы Естай қалада жүріп, өзінің редакцияда жұмыс істеп жүрген кезіндегі бастығымен, Хамзамен
жанагы дәмханаға барып, о жерден қызу болып шығып, кейін осы Шәуешек қаласының сақшыларына қолға түсіп қалған кезде аяқ асты осы жолбарыспен тап болады. Жолбарыс сөйтсе сақшылыққа жұмысқа кірген екен. Енді осы жерде айта кететін Естайдың Дүрия деген ғашығы болады. Ол ғашығы бірақ өзінің нағашы ағасы Ермек деген нағашы ағасына, капитан Ермекке де көңілі құлайды, және соңында осы Естайдан қарағанда сол капитан сақшының бастығын таңдағандай болады. Бұл кітапта тағы да бір айта кететін қызықты жағдай, жаңағы Дүрияның туған бауыры Сәлім деген өзінің негізі кезінде айттырып алған Торғын деген жеңгесін әмеңгерлікпен алады. Ағасы қайтыс болған себепті әмеңгерлікпен алады. Ал Сәлімнің жасы небәрі сол кезде 8-9 жас екен. Сонда осы кітапта әмеңгерлікпен алғанды сондай бір сықақпен айтады. Ол бала құда түсіп барған кезде шаш ұстар, шаш сипар сияқты кәдеге келген кезде маужырап ұйықтап, кейін осы баланы ұйықтап қалған жерінен Торғын тоқталдай бой жеткен өзі көтеріп отауына апарып жатқызады екен. Сондай бір қызықты, сондай өзге кітаптардан кездестірмейтін қызықты осындай мәліметтерге тап боласыздар. Енді ең соңғы 4-ші бөлімі бұл Ақпанда деп аталады. Ақпанда Естайдың бұл кезде Шәуешекте Тарбағатай газетінде жұмыс істеп жүрген кезі, гимназияны бітіріп, және сол кезде қыс түседі. Нұрбек ағасы ол кезде білім бөлімін басқарады, және сапарда болады. Сол Нұрбектің үйінде тұрып жатқан Естай Ғалия жеңгесі мен балалардың жаңағыдай қамына кірісіп, таңертең ерте тұрып қар күреп, өзінің ақындық шабыты келіп өлең жазып, жаңағыдай ағаш отын дайындап деген секілді көптеген шаруаларды бастаумен басталады. Және бұл кезде жаңағы коммунистердің өзінің ішінде сондай бір түсініспеушіліктер пайда болып, негізгі бірінші хатшы орнынан түсіп, орнына уақытша Ланке деген барлау бөлімінің бастығы отырады. Және бұл бөлімнің ең соңында осы Ғалия жаңағы Нұрбектің жұбайы 3-ші балаға босану барысында дүниеден жаңағыдай қайтыс болып кетеді. Сондай бір трагедиялық сарында бұл бөлім және бөлімде кітапта аяқталады. Енді айтатын сөзсіз бұл өте керемет туынды. Әр адамға оқуға сондай бір сөздің, тілдің байлығына, тұшымдылығына тап боласыздар. Қазақтың салттарына, сол кезде Қытайдағы қазақтардың өміріне қанық болатындай керемет тамаша туынды. Жақсы, енді келесі кітапқа өтейік. Келесі кітабымыз Төлен Әбдік, оң қол.